менің жерім бе, мынау менің сан жүгірген белім бе, мынау менің алтарысты туысқан асбаралы асқаралау елім бе, мынау менің алтарысты туысқан асбаралы асқаралау елім бе. Шынымен ақ кеткенім бе, ұшарықтап жас балаша тұрмын бәлде ұқалықтап, көз алдымнан мұнарлайдай ыстық жас қарайыншы тағы да бір анықтап, көз алдымнан мұнарлайдай ыстық жас қарайыншы тағы да бір анықтап. Бір кездер ау секілді дау алып тау, алатауда аласарып қалып тау, төбедегі әз бабамның бейтін енді бүгін қиын боп тұр анықтау. Шіркін, қазақтың жан дүниесі қандай таза болса, сөзі де сондай ізгі. Қазақтың бір ғана ұят деген сөзінің астарында қаншама ой жатыр десеңші. Жә, айтқым келгені бұл емес. Өнерді өмірге айналдыруға болады, немесе өмірге өнерді алып келуге болады. Яғни, актер талай-талай сом тұлғаларды сомдап қана қоймай, оның ішкі жан тебіренісін, психологиялық шегіністерді, оның табиғатын ашады. 80-нің сеңгіріне шыққан Абзақ Сақал, адамзаттың парасат пайымы кең перзенті, еңбегері Асанәлі Әшімов саналы ғұмырын өнерге арнады. Театр және кино саласының дамуына өлшеусіз үлесін қосты. Біз бүгін тарлан тұлғаның ұшқан ұясы туралы айтамыз. Біздің ауыл салық салғанның иығында отырған деп бастайтын шығармасы бар еді Оралхан ағаның. Сол секілді Асекең туып өскен алақандай ғана ауыл да Жаңатас қаласынан солтүстік батысқа қарай 40 шақырым жерде Шабақты өзенінің іргесінде орналасқан. Қазақ даласындағы ауылдардан өзгеше ештемесі жоқ. Кішігірім тіршілігі бар тұрғындарының өздеріне тән кісілігі бар. Осындайда ауыл ақсақалдарының бір азаматқа таң қала қалса, ірі ғой, ірі кісі ғой дейтіні еске түседі. Әрине, бұл сөз Асанәлі Әшімов жайлы да мың мәрте айтылған болар. Енді әр адамның өзінің туған жері болады, туған үйі болады. Ол аруақта ыстық. Қандай бір Париж, қандай бір Лондон, қандай бір үлкен жерлерге бармасын, бәрібір өзінің туған жерінде болмайды. Туған жерінің топырағы аруақта ыстық. Сосын өзі организмі де соған үйренген. Сол мен осы жайылмаға барған сайын қан қысымы деген болады ғой, сондай аурулардан құтылам. Өйткені соған өзі сол жерде туып өскендіктен болар, өзі көңіл күйім де көтеріңкі болады. Ол енді барлығы да солай болу керек адам. Сондықтан топырақ деген бар, елдің, жердің киесі деген бар. Әр уақытта ұмытпай сәлем беріп тұру керек. Елге, жерге, ол біздің міндетіміз деп есептеймін. Мен енді кем дегенде жылына бір рет барам. Әрине, туған жердің бұқпа желі салалаған сыпа құмы, жол қарап жанары талған жанның көзіне сіңген сағыныштай, мөлдір, хәм бір айналып соқпасқа болмайтын ғазиз мекен, асыл анаңның ақжаулығындай құндақ. Ата бабам сонда жатыр, атам сонда жатыр, Ысқақ бұрадар. Үлкен адам болған, киелі адам болған. Соған Ысқақ бұрадардың топырағын алып, сөйлеге мешіт сал, мешіттің ішіне сол мазарын қойдым, басына шырақ жағып. Ол енді әруақ, сол
Ұлы, сені жаратушы бұлайша. Сондықтан әлгі Алла Тағала дейміз, жаратушы дейміз, бір үлкен күш бар ғой, оған сенеміз. Сондықтан енді бірге өсіп, бірге қайнап, бірге өскен сол топырақта балалар, жігіттерді ұмытпаймын, достарымды сағынам, кетіп қалды көбісі. Көбісі кетіп қалды, өз 10 жылдықты бітірмей жан жаққа тарап оқып іздеп. Бүнде біреуі мұнда кетті, біреуі анда кетті. Үйлі баранды болды. Әр кімнің өзінің бағыт-бағдары жұмысына қарай сол сирек кездесетін жағдайға ұшырадық. Міне, өз адам баласының өмірі сондай ғой. Сондай мен өзіңнің үйшің бала, шағаң болады, жұмысың болады. Бірақ ар жақтағы шын көңіліміз соларды сағынып тұрады, көргіміз келіп тұрады. Қауыс айындағы қыраудай қысқа ғана ғұмырда біз көбіне болмайтын затқа бола көңілімізді түсіріп, бас қатырып, онсыз да жалт тарттырмас жүйрік уақыттан көз жазып қалатын сәттеріміз болады. Раса, адам жаны соншалық нәзік, соншалық жараланғыш, мейлі сұсты көрінсін, мейлі мысы басып тұрсын, тағысын тағы, бірақ адамзатқа ортақ тағы бір дүние сезім емес пе? Мейірім, сағыныш, махаббат. Адам баласы бұл жаратылғаннан кейін пенде қуанышы болады, ренші болады. Соның бәріне ортақ, соның бәріне қуанышына қуанып, ренішіне ренжитін жағдайлар болады. Сонда осы барысы да көңілім кішкене құлазын қырап, бірге жүрген достар жоқ. Толып жүріп, бұрынғы кейінгі бала шағалар адам көбісін танымайтын, бұрынғы ескі көздер жоқ. Енді өмір солай, не істейсің? Өмірдің заңы солай. Сондықтан туған топырағымызды әруақты сағынамыз. Содан жаратылдық. Содан берген күш-қуатпен жұмыс істеп келеміз. Кейде сіз жалғыз жортып бара жатқандай болуыңыз мүмкін. Түсінген жанға бұл жалғыздықтың өзі де сондай аяулы, әрі қасиетті қазақ топырағында туған тау тұлғалардың қайсысы жалғыз болмады. Кісі сыйлағанның қолы сол сыйдан айырмасын, халықтың сүйіспеншілігінен айырмасын. Сол ең басты қуаныш, ең басты марапат деп түсінем. Сондықтан Сарысудың топырағынан жаралдық, киелі топырақ талай адамдарды туғызды, дарынды адамдарды. Сондықтан ризамыз жерімізге. Төңірегін тануға ынтық балаға айналасының бәрі ықтиярлығын қанағаттандыратындай көрінеді ғой. Хәкім Абайдың 7-ші қара сөзінде анадан бала екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп тұрады. Біреуі білсем екен демекліктейді емес пе? Асекең осының кейінгісі. Соғыс жылдар, қатаң жылдарда өстік қой. Сол жылдар сабаққа бардым. Бірінші класқа 44-ші жылы бардым. Соғыс жылдар белгілі ғой, аш-жалаңаш, көп нәрсе жетіспейді. Мектеп оқу құралы жетіспейді, мынау қағаз жетіспейді, қалам жетіспейді. Сол жетіспей, бірақ мен айтайын, соның бәрі көмектесті. Соның жоқшылықтың екенін білдік. Аштықтың екенін білдік. Сезім оянды. Сезім ерте оянды. Балалық шағымыз
Ең құрмаса сол, соны ойлайсың ғой. Тамақ, жетіспейтінені, соны қалай, қайдан табасың. Деп ойлау қабілеті туатта, ойлау. Барлық нәрсе бар қазіргі балаларда. Сол ой аз, мысалы, ол ойды дейді. Бірақ, әр заманның өз десі ғой, баршылыққа не жетсін әрине. Арғарай, біз соған бір қағаз қалам табуға армандап соған. Бұларды бәрі бар, енді олар арғарай армандайды оқуды. Олды заңдылық. Өмір қасқалдақтың көзінде сөнген алып күндей сірә. Біріміз мүмкін оны бітпейтін көрерміз, біріміз сенеміз соған. Бірақ тұлға болып қалыптасу жолында, оң-солыңда жыратуға білім керек. Дәрігер дегенде естіген емеспін, көрмек түгіл. Таңғаламын қазір. Анау грипп деген аурудан біз аяғымен сол, мұрнымыз бұшылдап сол мектепке бара беретін біз өмен. Бірде бір жуаты болу көрсе өзді. Әйтеу қыс деген қиын болады. Балалық шақ. Оқу бітірісіменен каникулда қалқозың жұмысы бар. Қарман айдайсың, масақ тіресің, бидай орасың. Жұмыс көп, балалар әлі жұмыс жүрмейді. Соны жұмысқа салады балаларды. О да жақсы. Кезінде қиын болар енді, бірақ сол жақсы екен. Еңбекке үйрендік. Қиыншылыққа үйрендік. Жаңа айтып отырған әлгі топырағы сартудың. Мінекей. Жалғыз мен емес, барлық жерде солай ғой енді. Мынау Қазақстанның түкпір-түкпірінде әркімнің өз жері. Мен мысалы өзімнің жерім маған ыстық. Барғанда әр төбе, әр сай, осы үйлер. Барлығы көз алдымда, тәкінің бағы, сәтінің үйі қасындағы ежелден көріп өскен. Солар мені трогайды, орысша айтқанда, көргенде, апырай өршірді. Баяғыда жағдай, дастан деген балалар, өлмес деген қыз бізбен оқыды, мысалы. Ауылда менің Октябр, Каршал деген жолдастарым болды, кетіп қалды. Біз барғанда мейрам болушы еді. Солармен жолығып. Асекең 10 жылдық мектепті Кентау қаласында тәмамдайды. Міне содан соң арманын арқалап Алматыға аттанады. Алматыға келдік. Өмірімде бірінші рет. 54-ші жылы. Оқуға түсе алмай қайттық. 55-ші жыл тағы келдік. Әйтеу тағдырдың сілтеуімен осы мынау өнер консерваторияға түсіп кеттік актер факультетіне. Оған ой да жоқ. Мен талай айтылды енді бұл сөз. Ойым да жоқ сол жағы Алла Тағала бірәдар, ұсқақ бірәдардың әруағы болар. Осы жолғы кездейсоқ сал жібердік, ойда жоқ та. Селқозға ауыл шаруашылық үйісіне түсіп жүрген жерімде сол. Осының адамдары кездесіп, жаңа мұғалімі кездесіп, консерваторияның бір дастархан басында кездесіп қалып, солардың айтуыменен соның Асқар Тоқпанов деген мұғалімімз болды сол. Сол кісінің арқасында өзімізге жат, тәпсім мен бұрын. Бұны ойлағанда жоқпын, өмір қатысқан демес, кружоктарға. Сол осыған түсіп кеттік әйтеуір. Түскеннен кейін талпындық, білуге тырыстық. Сол мен кейін бүгінгі жағдайға келдік.
Бүткіл адамзаттың ұстазы атанған небір ғұлама ғалымдар да бір дананың шәкірті. Көп оқығаннан емес, көпті көргеннен сұра деген де сөз бар қазақта. Асылы жан баласын ізгілікке үйрететін, тәртіпке бағынуға, тар шеңберден шығатын жолды сілтейтін де осы ұстаз болса керек. Ауылда ылғи әйелдер жұмыс істеді. Еркектің бәрі әскерде. Әйелдер сөз шалдар. Сол шалдар даланың сократтар екен ғой, барлығы керемет шалдар болды. Біз олда шал көп бұратыз. Солардың өз әрғайсы мектеп, әрғайсы әртүрлі болатын. Қызық. Солар өзі өте ақылды, мудрый шалдар етті. Әңгімелері де сол ғой дейі мектеп. Негізгі. Әл мектепті оқытқан анамын жазуға есепке үйреткен мұғалім бір бөлек. Жаңағыдай өмірді көрген, сондай опытты көп, көргені көп, шалдардың мектебі ол бір төбе. Солардан көбірек алдым мен. Күнделікті өмірді білу керек, ауылдың өмірін білу керек, қаланың өмірін білу керек актерға. Әр адамның қасиетін білу керек, жақсылықты білу керек, жамандықты білу керек. Осы актерға көп нәрсені білу керек. Ол әртүрлі адамды ойнайды. Бірде ЦК-ның секретары ойнаса, екіншіде дворникті ойнауы мүмкін. Сондықтан жаңағы химия, физик бол білімдеріне, математик сондай өнер адам, саясаткерді ойнауы мүмкін. Соның бәрін білу керек қойшы. Соттың рөлін ойнадым бірне де фильмде. Соның көп нәрсені архивтен қарап, соларды соттағанда соңын барып, көріп, білу керек. Әйтпесе, соттың рөлін бұлай отырып бір әсе деп айта салып, бір жағынан ұятқа қалуы мүмкін. Ұят бір ғана сөз, мың ұғым. Қазақтың осы бір шәріптен ғана тұратын сөзінде қан шама ой жатыр десеңші. Шіркін, даладан өгейлерінің қанымен қазақтың бойына сіңген қасиеттей қастерлі сөз. Ұят. Бірден сарт ете ағамыз жоқ. Өмірдің жағы қиын қыстау жолдары көп болды. Барлық сезім оянған кез қазір. Адамда бүкіл сезім ояну керек. Вот. Бүкіл сезім ояну керек. Ол жас кезінде оның көбісі жоқ. Ұрынып қаласың, қателік күшірайсың, о да керек. Қателігіңнің қорды шығарбасың, ол тіптен жақсы. Қателеспейтін адам жоқ, әсіресе жас кезінде. Көп нәрсені білмей тұрған кезінде. Ал енді біздің кезімізде бір нәрсенің жобасын байқап қалдық. Қателесу бізге қазір қиын. Қателесу қиын. Оның бәрі өмір көрсетті. Өмірдің талқысы деген сол. Көктемдей көркем көріністерді көгілдір экраннан көргенде, өзің де сол жерде жүргендей сезінесің. Қазір технологиялардың қарыштап дамып жатқан шағында таң қалу қиын. Бірақ тұмау өнер әр қашан көзге жылы шырайды. Қазақ өзі міншіл ғой, сыншыл. Сол жағы, ал енді қазіргі жағдайда киноны түсіру бір жағынан қиын. Екінші жағынан оңай болуы мүмкін. Өйткені бұрынғы қысым жоқ, еркіндік бар. Бұрын қысым болған кезде қайта жақсы еді.
отырамы қателеспей, жаңын түші әтілді. Қаз еркіндікі жібергінен кейін, лағып көті көлді. Сондықтан жағадай, олы тарихи фильмдерге барып жатыр, бірақ соны көп мынау біздің режиссерлер өлімменен өрді шатастырып алып жатады. Өмірдің бәрі өнер емес. Өнер бір түбі. Соны жаңағы көп нәрсенің өнер жасау керек. Мысалы, сол Қыз Жібек Төлеген солай киінбеген де шығар. Қазіргі киімді көрдіңдер ғой сол. Соны жаңағы осылай көтермелеп, фантазия, әдемілікке арай бет бұрған. Сол керек, кино бұл кино. Ал енді өмірді зерттеп, солардың киген киімін зерттеп, соны тауып, суретке шығарса, ол өмір. Өмірде солай болған екен ғой деп. Бұл екеуін қазіргіміздің жас режиссерлер осы шатастырады. Кинодан жаңағы өмір жасайды. Батпақ, су, соны кешіп келе жатады. Мен вообще кино экраннан кір дүниені көрсеткен жек көрем. Бұғау сөз, туалет, сондайларға анау натура, сол қызық өзінше таң қалдырғысы келеді кейбіреулер. Бұл дұрыс емес деп есептеймін. Өнерді алғаннан кейін, киноны алғаннан кейін бір өз жерден көтеріңкілеу болу керек. Вот сонда өнер, соны таң қалдырып, жаңа бір мынау отырмай, мынау осындай ма деп. А біздің қазақ сыншылары енді киноны түсінбейтіндер айтады, өмірде мұндай болған емес. Анау мынау деп соғады. Ол дұрыс емес. Өмірде болмауы мүмкін, бірақ өнерде болады. Тарихи фильмдер түсіріліп жатыр. Барлығы айтып отырған мен жа өмір шауып болатады, бір өмірі қылышпен ұрып өлтіріп атады. Соны жаңағы әдемі кадрлер аз. Соны енді шауып болатқан атты кім көрген жоқ? Шауып болатқан бұлай тобыр. Оның бір кілтін табу керек жақсы. Тарихи фильмдердің. Тарихи фильмдерді таңғалып көруің керек. Ал өз бұрын көрген нәрсеңді көресің экраннан. Сондықтан да өтпейді. Сондықтан да бір көреді де қояды. Дұрыс екен. Сол шықпай жатыр әлі. Шықпай жатыр. Ал енді былай кейінгі жылдарда осы заманның фильмдер бар, біресе. Түсінетін жағдай қойынды. Ал енді тарихты, тарихи фильмдер кем. Біресе болса да кемшілігі көп. Ал енді осы, біздің қазақта әлі кино материалдар әлі енді басталды. Толып атқан материал бар, киноның. Сол әлі жөнді басталмай жатыр. Вот. Тарихи романдар, Мұхтар Әуезовтің шығармалары, Оралхан Бөкеевтің, Асқар Сүлейменовтің осы жақсы шығармалары, киноға сұранып тұрған шығармалар бар. Соларға бұрылмай жатыр, бұрыла алмай жатыр. Соның кілтін табу керек. Асқардың айтылмаған ойын табу керек. Оралханның айтылмаған ойын табу керек. Содан автордан ары қарай кету керек. Сонда кино шығады. Ал енді соның ізімен жүрсе, кино шықпайды. Жазушының
Я болмаса ақынның бір шығармасынан өзіңді көре алсаң, табиғатыңды тани алсаң, ол сенің жата жастанып оқитын авторың айналады. Жә, әңгіменің ауанын ауыстырсақ, табалдырықтан асқан тау жоқ сияқты, туған жерден биік тұғырда болмайды. Шаранадан шыр етіп жерге түскен сәттен, тұлға болып тамырыңды кенге салғанша, тәрбиелеген жерді ұмыта алмасың айқын. Туған топырағыңа табан тірегеніңде, жарыңның еліңе соншалық ізет көрсеткені ғажап ақ. Тардай болып шыққан бауылдарыңыз таудай болып алдыларыңызға келіп сәлем беріп жатыр. Мен бұл елге баламын дейді. Осы Аскеңнің көңілі, Аскеңнің жүрегі Қаратаудан бері асқан кезде лүпілдеп, ерекше бір көңіл күйге бөленемін дейді. Сол жүрегінің лүпілі сіздерге деген сағыныш. Ер азаматым, менің пірім, барым, нарым, арым. Балаларым, ұл-қыздарым, немерелерім, менің тірегім. Қай уақытта да осы шыққан тұғырынан түсірмей, Асекеңнің жағдайын жасап жатсам, сіздерден бата алып, сол бата тілектеріңіз бала шағама нұр болып жауса екен деп тілеймін. Асекеңнің еңбек етіп осы тұғырға шыққаны Майра апамыздың махаббаты еді. Енді осы шыққан тұғырынан түсірмеу менің міндетім деп өзіме сондай міндет қабылдай едім. 10 жыл бұрын келгенде 70 жылдығында аяғынан сіз өткізбейім, арқасынан жел өткізбейім деп сіздердің алдыларыңызда сөз беріп едім. Басым жерге тигенше, Асекеңнің етегінен ұстап, осы Асекеңнің жағдайын жасап, сіздердің алдыларыңызда сәлем етіп жүре берейін. Ел ағалары, үлкен аталарымыз, қаранарларымыз, Алатаудай болып алдымызда отыра беріңіздер. Сіздер осылай болсаңыздар, Асекең әр уақытта бала болады. Басымызға күн тумасын. 37 жылдар. Бір-біріне сатып жіберу деген қасиетті бар. Қазақтың жауы қазақ деген бір олы адам. Ол рас. Сол жағы қазақтың жауы қазақ. Ал енді мынау бейбітшілік мамыражай заманда қазақтан жақсы адам жоқ. Ой айдалайын деп жаңағы құшақтап. Ал қазақтың тағы бір жауы мынау ұрушылдық, жікшілдің. Бұл енді жаман, бірін-бірі тартушылық, әсіресе осы. Осы менің туған жерім, осы шақта молырақ көбірек болам ғой. Сондықтан көбірек байқайым. Мына ұрушыл деген бәле. Бұл ұрушылдық жаңағы оқымағандық, хотя үлкен қызмет істесе де соның білімі төмендігі деп есептеймін. Аймайшы. Бөліп тартып бір-біріне. Біреуге қиянат жасау, өйткен ол басқа. Талантты адам. Қазақтың бұл бәршейін сорақылық. Қазақтың бәрі бір деден шыққан. Қазақты сүйу, халықты сүйу. Ер азаматтың борышы болса керек. Халық қозғаушын, қамқоршын. Халықтан асқан күш құдірет жоғарыне. Туған халқыңнан асқан, туған топырағыңнан асқан кие де жоқ. Қамшының сабындай ғана қысқа ғұмырда мәңгілігің жеткен күні уақыт шеңберінен әрі асасың. Міне, сонда мәңгі өмір басталады. Тума өнердің, тума таланттың мәңгі өмір басталады. Өзіміздің халқымыз туралы жаман айтпаймыз. Халқым талантты халық қазақ. Ақ көңіл,
кең халық. Мен халқымның арасында жүргенде аштан өлді деп ойламайды әр адам. Мысалы, басқа бір елдерде, мысалы, өзіңде болмаса аштан өлуің мүмкін. А бізде ағайынгершілік, туған туысқандық ондай енді бар. Кеңшілік бар. Ол жақсылық адамның табиғатына берген мінез.